Бүгінгі видеода мен ағамның күні бойы қанын ішемін. Жалпы айтқанда, пранк ұстаймын. Және пранк ұстау барысында мынандай жағдайлар орын алды. Не боқ деп ойлап тұрсыз ба? Не сол мынау? Не, қараңыз. Ема. Ема. Так, так, көп спойлер болып кетті. Короче, видеоның соңына дейін қараңдар, сонда не болғанын түсінесіңдер. Келесі видео тез тез шыққанын қаласаңыздар, 145 мың подписчик немесе 3 мың лайк жинап тастайық. Видео өте қызықты болды, еңбегін бағалап. Астында қызыл кнопка «Подписаться» болса, міндетті түрде басып кет. Ал біз видеоны бастаймыз. Йо-йо, бәріңе сәлем, достар, сендер әдеттегідей мен, Ерда. Бүгін барлықтарыңыз білетіндей, пранк болады. Пранк кімге болады? В натуре кімге болады? Ладно, все, все, қалжыңдаймын. Бүгін мен ағама пранк ұстайтын боламын. Иә, короче, ол ағам басында біздің үйге келіп жүрген, потом бар вообще келмей кетті. Прикиньте, вообще келмей, вообще Жоқ болып кетті да. Осы жолы мен оған біраз сабақ берейін деп ойлап отырмын. Біраз емес, плотно сабақ беретін боламын. Короче, ол қазір уже келе жатыр. Келген соң, в общем, пранктардың бәрін рет ретімен әдемілеп отырып сіздерге түсіндіріп отыратын боламын. Ал сіздер болсаңыздар, міндетті түрде каналға жазылып, лайк басып отырыңыздар. Ал біз ағам келгенге күтетін боламыз. Кеттік. О, короче, ағам келді, әне. Келді, келді, короче. Уағалейкум. Ассалам. Қалыңыз қалай? Бауырым, қалай жағдай? Әдемі, әдемі. Келіңіз, кіріңіз. Үйге кіріңіз. Ең бірінші пранк мына автоматпен болады. Қалай дейсіздер ғой? Короче, ол үйге келген соң по-любому туалетке баратын болады. Иә, по-любому, мысалы, сен қонаққа да барғанда обязательно туалетке барасың ғой. Сол туалетке барған моментте мен осы автоматпен аккуратно артынан ататын боламын. Артынан атқан мен екенімді по-любому таппайды. Не үшін десеңіздер, потому что менде мына автомат бар екенін білмейді. И скорее всего таппау керек. И көре жатармыз, видео мощный болады, кеттік. Туалет сыртта ма? Иә, иә, сыртта. Жүресіз, оң жақтағы бір контейнер тұр ғой, сол жерде ғой. Аха. Короче, достар, автомат қазір артынан ататын боламыз. Оттаймыз. Сіздерге, наверное, көрінбей жатыр оқтар, бірақ маған жестко көрініп жатыр. Опа, кетті. По идее, тиген болу керек. Короче, достар, енді машинаның артына тығылып қаламын да, шыққан соң тағы да ататын боламын арт жағынан. Фу, әдемі жер. Біраз былай отырайын. Қазір шығу керек, по идее. Опа, кетті. Екінші пранкқа менде мынандай шоколад бар. Бұл шоколадты аламын да, прям алып шығамын да, қолмен езіп езіп домалақ қылып, прям Боқ сияқты қылып жасайтын боламын. Короче, қазір өздеріңіз видеода көре жатарсыздар. Сосын оны аламын да, бет қол жуатын жердің тура астына қойып қоятын боламын. Типа оны, может, сестренкаларың типа боғы деген сияқты ойлап қалуы мүмкін да. Короче, көреміз. Ішіне салам. Ема. Аламын да, бүйтіп формасы бұзатын боламын, шоколадқа ұқсатпай да. Опа, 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 о, ема, қараңдар. Мынаны қазір тура осылай қағазға салып қоятын боламын. Ема, мынаны натуре боқ деп ойлайды ғой. Тура жанында туалет бар, и осыны мына жеріне бүйтіп тастап қоятын боламын. Ау. Анау не? Не ол? Тастамағансыңдар ма, не анау? Кімдікі? Маликанікі ма? Не анау? Е, Аянанікі ма? Не деп ойлайсың? Вот. Бұның неге деген несі? Андай боқ деп ойлап тұрсыз ба? Конечно. Боқ емес ау мынау. Ей, ей, жыныстама. Ойбай. Ой, блин. Жоқ, боқ емес ау мынау. Не, қараңыз. Ема. Ема! Ема! Не ол? Ой, мына өтірік шығар ана. Жеп көресіз ба? Келіңіз, келіңіз, жеп көріңіз. Ема, шоколадтың иісі ғой. Боққа ұқсады ма? Жаман қатты ұқсады, иә? Е, бірақ алдында бір көрген сияқты оны. Бері кел, саған подарка бар. Мә, жейсің ба? Сникерс қоймасын. Жейсіз ба, келіңіз. Жейсіз ба? Сникерс бар. Сникерс жей көріңдер. Сникерс ол. Же, же, ә, ә. Же, ә. Қаны, қаны. Подарка ал. Енді мына үшінші пранкқа маған мынандай пласталин и Мынандай шоколад керек. Қазір мен бүйтемін, мына жақтан бір қап қара пласталинді аламын да, осы шоколадтың формасына жапсырып отырып, әдемілеп салатын боламын. Сосын мына шоколад сияқты болады. И потом барып мына шоколадтың бәрін алып тастаймын да, біреуін қалдырамын. Сосын барып мына пласталиннен жасалынған шоколадты да қалдырамын. Сөйтіп нормальный мен жеймін да, ана ненормальныйын братаныма беретін боламын. Потом барып оның реакциясын көретін боламыз. Бұл өте қызықты болады. Кеттік. Енді міне, пласталинді былай жұмсартамыз, мынаған былай итереміз. Примерно мынандай болды, чуть чуть қана фигура шықты. Енді, короче, екі ақ осы екі шоколадты қалдырамын деп, потом қалғандарын алып тастаймын. И потом мына шоколадты сразу аузыма салсам, и мына шоколадты асықпай братанның аузына саламын. Бірлік аға, бір шоколад қапты, екі шоколад қалған, біреуін өзім жеймін, біреуін сіз жейсіңіз. Бір шоколад? Иә. Мынау? Иә, бір тал қапты ғой. Мынау шоколад емес қой. А? Шоколад емес қой мынау. Шоколад қой, мен жеп жатырмын ғой мен. Осы. Мынау пласталин ғой. Шоколад. Ема. Ә, сен жаңа бір қатырып жатсың, ё-моё. Не бірдеңелер істеп жатсың? Короче, енді мына келесі пранкқа маған мынандай бас керек. Короче, мына басты бияқтан уже танитын шығарсыз, как родной да уже. Ну, енді жұмыс істеп жүрген адам по-любому ұйықтайды да, и ұйықтап жатқанда осы басты аккуратно барып тура жанына қойып қоятын боламын. Ну, ойланыңыздаршы, ұйықтап жатқан адам оятасың, көзін ашқанда алдында мынандай тұрады. Ну, конечно, қорқынышты. Короче, көреміз, кеттік. Бірлік аға, Бірлік аға. Вовремя ұйықтап қапты. Пранкты бастаймыз. Короче, енді бірінші сотканы аламын да, братанға звондайтын боламын, чтобы оны ояту үшін, мен білмес үшін да. Так что қазір звондаймын. Все, номеріне звондаймыз. Уж. Ема. Сука. Ой. Байқап қойды. Все, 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 все. Болды, болды, братан, болды, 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 болды. Жүрегім шулап. Қалай болды, әдемі ме екен? Түсіңіздегі аруды көрдіңіз ба ояна салысымен өңіңізде? Жоқ, басқандай. Дайындалыңыздар. Енді ең жестко финальный пранк. Қандай дейсіңдер ғой? Короче, менде мынандай жапсыратын бар. Бұл қандай жапсыратын? Короче, бұны теріге жапсырасың да, и резко жұлып қалсаң, теріңді, ну, тері емес, то есть мына жүндеріңді полный жұлып алып кететін болады. Короче, осыны енді, ну, братанның аяқтарын білемін мен, прям жестко жүн жүн, и потом осыны жапсырып тартып қалатын болсам, прям жестко кетеді да. И көреміз, конечно, жестко болайын деп тұр ғой, ё-моё, есім. Ал сіздер болсаңыз, міндетті түрде лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Ал мен мынаны Жасауға кеттік. Все, короче, міне, мынаны жасап болды. Мынау жестко жабысқан. Ой, ё, қолым жабысып қалды. Мен бұны қатты бүйтіп ұрып жабыстыратын болсам, бұл жестко жабысып қалады, прям жүніңді жұлып алады. Так что қазір кеттік. Короче, братан ары қарай ұйықтап қалыпты. Әне, ұйықтап жатыр. Қазір аяғы ашық тұр еще, вообще керек. Қазір осыны плотно жабыстырамыз да, қалай алатынын көреміз. Дайын. Ема, мына жүнге жабыстырсаң, жесткий. Ердана, не мынау? Не деп ойлайсыз? Жынды ма, Ерда, сен рұқсат дедің, иә? Ой, ё-моё! Ебай, мынаны қара. Ема, ойынның да жөні бар. Ерда, не болды? Сен бір келгеннен бері, жаңалы бері мақұл дедім мен. А, Нұржан аға, а, мынаған бірдеңе айтыңыз мына Ердаға. Кеңіз, кеңіз. Жерін жабыстырып тастадым. Жүн алатын. Жүні бір ақ жұлынады. Жылайды ба? Не жүресің, нормально жоқ. Жүр, жүре берсеңші дейді. Ой, күлетін нәрсе емес е. Мынау мәз. Күшті емес па, әке, иә? Күшті, күшті ғой, иә? Жаңағы бері төрт бес пранк ұстап жүрдім, пранк, пранк. Көріңіз, ал давай. Ол не екен? Е, қай, қайсы, қайсы, көрсетіңізші. Аяқты көрсетіңізші, көрсетіңізші. Қайда кеттіңіз? Көрсетсеңізші, көрсетсеңізші. Құрды. Ой, ой, көрсетсеңізші, қане, аяқты бір рет көрсете салмайсыз ба? Көре салайық та. Терісін жұлып алғандай болды.